Әлемде аты жаман індет коронавирустың екінші толқыны бола ма? Бұның барлығы қашан және қайда бітеді? Еврокомиссия өкілдері Евроодақ елдерінде тағы да коронавирустың екінші толқыны болуы мүмкін деп тұспалдайды. Бұған қарамастан, кейбір елдер төтенше жағдайлар режимін жеңілдетіп, тіпті шекараларды ашуды қолға алған. Хайтектің айтуы бойынша, кейбір елдерде коронавирустың екінші толқыны былай тұрсын, үшінші толқыны жайында әңгімелер жүріп жатқан көрінеді. Евроодақтың денсаулық сақтау ұйымының сараптауы бойынша, бұл пандемияның қайтадан жандануының түрлі сипаттамасы болуы мүмкін екені айтылды. Қазіргі уақытта ғалымдар барлығы жіті қадағаланып жатса да, бұл аурудың ошағы қайтадан тұтануы мүмкін дейді. Германия елінде ауруды жұқтырған адам кем дегенде бірнеше адамды жұқтыратындығы дәлелденген. Қазіргі уақытта бұл елде дүкендер, ресторандар біртіндеп ашылып жатыр. Қытайдың Ухань қаласының билік өкілдері қаладағы және қала маңындағы адамдарды жаппай тексерістен өткізіп жатыр. Қазіргі уақытта Қытайда шамамен 120-дан астам коронавирусты жұқтырған адам болғанымен, бұл сан күннен күнге өсіп келеді. Оңтүстік Корея елінің билік өкілдері коронавирустың екінші толқынының басталып кеткенін хабарлап қойған. 9 мамыр күні жаңадан 67 ауру тіркелді. Ал 1500-ға жуық адам осы ауру адамдармен байланысқа түсіп, бұл ауруды жұқтыруы мүмкін. Бұл жағдай 29 жасар азаматтың төтенше жағдайлар режимін бұзуының себебінен орын алған. Онысымен қоймай демалыс күндері біраз клубтар мен қоғамдық орындарды да шарлап шыққан көрінеді. Бұл корейлік азаматтың коронавирусқа шалдыққанына қарамастан, оның бойынан аурудың ешқандай да белгісі байқалмаған. Осындай жағдайлардың кесірінен бұл елде коронавирус пандемиясы қайтадан асқынып кетті. Ал Қытай елі болса, жақында ғана 118 миллионнан астам адамды карантинге қайта жапты. Себебі, Цзилин провинциясында жаман індеттің жаңа ошағы тіркелген. Қазіргі таңда дүниежүзі елдерінің сарапшылары бұл сұраққа нақты жауап бере алмай отыр. Алайда жеке бастың гигиенасы мен ережелерді сақтаған жағдайда ауруды жұқтырғандардың саны аз болады дейді. Ал кейбір сарапшылар коронавирустың екінші толқыны болған жағдайда да бірінші толқынындағыдай күрделі әрі ауқымды болмайды дейді. Сонымен қатар дүниежүзі елдері шекараларын жаппайды. Тек елге кіріп, елден шығатын азаматтардың дене қызуын тексеріп, олардың денсаулық жағдайы үнемі бақылауда болады дейді. Бұл жағдай коронавирус инфекциясының өздігінен көзі жойылмайынша немесе оған қарсы вакцинаның шықпайынша жалғаса беруі мүмкін. Егер ауруға қарсы вакцина келер жылдың басында пайда болса, бұл вирустың көзін дереу жоя алмайды. Себебі адамдар бірнеше жыл бойы бұл аурумен ауырады және оның тарала беретіні де сөзсіз. Қытай ғалымдары болса, бұл індет соңғы уақытта ешқандай да аурудың белгілерінсіз ақ таралып жатқанын хабарлайды. Коронавирусты жұқтырған адам түк болмағандай жүре береді және айналасындағыларды да сол ауруға шалдықтырады дейді. Бұл мутациялық ауру Қытай ғалымдарының айтуы бойынша жыл сайын қайталанып тұрады және вирустың ошағы толығымен жойылмауы да мүмкін дейді. Достар, жаман айтпай жақсы жоқ демекші, денсаулықтарыңызды күтіп, жеке бастың гигиенасын сақтауды ұмытпаңыздар. Бет алды сүйісіп амандасудан аулақ болып, таза емес жерлерден де алшақ болғандарыңыз жөн. Сіздің денсаулығыңыз басты байлығыңыз. Келесі шығарылымға дейін аман сау болыңыздар. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.